Тәртіп бұзған мемлекеттік қызметкерлер 2 жылдан кейін мансабына қайта оралуы мүмкін. Бұған дейінгі қолданыстағы заңнама бойынша теріс қылық танытқан қызметкерлер мүлдем бұл саладан аластатылатын болған. Бұл туралы бүгінгі мәжіліс отырысында мемлекеттік қызмет істері агенттік төрағасы Дархан Жазықбай мәлімдеді. Заң күшіне енсе заңсыз байыған мемлекеттік қызметкерлер 3 жылдан кейін қайтадан жұмысына орала ма? Бұл сауал депутаттарды да алаңдатып отыр. Бүгінгі мәжілісте осы заң жобасы кеңінен талқыланды. Дархан Жазықбай тәртіп бұзып, өмір бойы мемлекеттік қызметке орала алмайтындардың құқын қорғады. Яғни жұмыс бабында қызметіне сын келтіргендерді бір жола емес 3 жылға қызметінен шектеуді ұсынды. Мерзім аяқталған соң заң аясында мансабына қайта орала алады. Жұмыстағы тәртіп бұзу қылмыстық құқық бұзушылық жасаған қызметкерлермен салыстырғанда әлдеқайда жеңіл, дейді агенттік төрағасы. Бұл норма мемлекеттік қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылық үшін тәртіптік жауапкершілікке тартылған азаматтарды 3 жыл бойы мемлекеттік қызметке қабылдауды шектейді. Бұл ретте мемлекеттік қызметке осындай тәртіптік теріс қылық жасаған үшін жұмыстан босатылған азаматтар өмір бойы жіберілмейді. Тәртіптік теріс қылық жасаған үшін жұмыстан шығарылған азаматты мемлекеттік қызметке қабылдауды шектеудің 2 жылдық мерзімі белгіленеді. Ал депутат Айдос Сарым қызметте заңсыз байып, әкімшілік жауапкершілікке тартылған мемлекеттік қызметкерлер жұмысына қайта оралса, өткеннен сабақ алмауы мүмкін, дейді. Сондай-ақ бұл жаңа кадрлардың жұмысқа келу деңгейін төмендетеме деп қорқады. Заңға сай 2027 жылдан бастап олардың шығыстары кірістерден асып кеткен жағдайда оларға әкімшілік айыппұл салынады және бұндай адамдар жұмыстан шығарылуы тиіс. Қаралып отырған заң жобасында 2 жылға дейін қысқарту мерзімі ұсынылып отыр. Осыған байланысты сұрайын дегенім, заңсыз байыған үшін мемлекеттік қызметтен шығарылған адамдарға қойылатын талаптарды жеңілдетудің қаншалықты орынды екендігін түсіндіріп беріңізші, осы туралы ұстанымыңызды айтсаңыз. Агенттік төрағасының айтуынша, бұл заң маманның тәртіп бұзу деңгейіне қарамайды, бастысы қылмыс жасамаса болды. Өткен жылы еліміз бойынша қызметінде тәртіп бұзған 200-ден аса маман жұмыстан шыққан. Бүгінде олардың ешқайсысы қайта қызметіне оралуға ниет білдірмеген. Бірақ заң аясында конкурс бойынша бос орынға өтінім беруге құқылы. Заң жүйесі күшіне енсе мемлекеттік қызметкерлерге екінші мүмкіндік берілмек. Алия Мұхтарқызы, Қадыр Өтеш, Түркістан 24.